Бүгін Ханойда 2-ші Трамп-Ким саммиті өтеді. Сол кездесу қарсаңында АҚШ президенті Вьетнам Компартиясы орталық комитетінің бас хатшысы Нгуен Фу Чонгпен кездесті. Олардың қандай мәселені талқылағаны белгісіз. Ақ үй басшысы бұл мемлекетке сейсенбі күні жетті. Ол Солтүстік Корея лидерімен Метрополия қонақ үйінде жүздеседі. Ким Чен Ын пойызбен Вьетнамның Донг-Данг станциясына кеше жетті. Соңғы мәліметке қарағанда Трамп-Ким саммиті бүгін жергілікті уақытпен кешкі сағат 18:40-та басталады. Келіссөздер 20 минутқа созылады. Оның негізгі тақырыбы Солтүстік Кореяның ядролық қару бағдарламасын тоқтату шаралары жайында.